Оңтүстік Корея дәрігерлері COVID-19 дертін емдеудің жаңа әдісін ойлап тапты. Мамандар арнайы аппарат арқылы науқастың дене қызуын көтере отырып, вирустан арылуға болады дейді. Дәрігерлер бұл әдісін Сеулде өткен халықаралық конференцияда көрсетті. Ғалымдардың айтуынша, жаңа аппарат арқылы адам ағзасында вирусты жоятын температура қалыптастырады. Бүгінгі дейін бұл әдіс COVID-ке шалдыққан 20 науқастың сауығып кетуіне септігін тигізген. Қазірдің өзінде бұл құрылғы елдің 100-ге жуық клиникасында бар. Енді емдеудің бұл әдісі вирустарды зерттейтін халықаралық альянсқа зерттеліп жатыр. Вирус адам ағзасындағы 36-37 градус температурасына жақсы бейімделеді. Сондықтан онымен күресу үшін дене қызуын әдейі көтеру арқылы вирусты әлсіретуге болады. Иммунитеттің жасушалары жұмыс істей бастайды. Оның ішінде табиғи өлтіруші жасушалар маңызды рөл атқарады. Олар вирустың көзін құртады. Дәрі тек жасушаның бір бөлігін ғана емдесе, табиғи өлтіруші жасушалар вируске шалдыққан барлық жасушаны жойып жібереді.